Өткен аптада төрткіл дүние Еуропа төріне көз тікті. Айтулы аламанда сырдың қос бірдей спортшы қызы жүлдегер атанды. Сербияның Нови Сад қаласында самбодан өткен жастар арасындағы әлем чемпионатында Гүлдерайым Алмағанбет пен Нұрғаным Тұршабек қола жүлдені жеңіп алды. Бұл әлем чемпионатында неміс қызын айқын басымдылықпен жеңген Гүлдерайым Алмағанбет 9 жылдан бері дзюдо және самбомен шұғылданатын жас жақында ғана Сербияның Нови Сад қаласында өткен жастар арасындағы әлем біріншілігінде қола жүлдені еншіледі. Төрт жекпе-жектің үшеуінде қарсыластарынан басым болған спортшы 60 келі салмақта өнер көрсетті. Әлем чемпионаты болғаннан кейін ол жақсы деңгейде өтті. Жақсы болды ол жарыс. Мен айта кетсем, өзім көзім жайлы бірінші сұхбатым қырғыз қызы болды. Содан кейінгі талон оны ұттым. 2:0 есебімен келесі сұхбатым болды. Бірінші сұхбатым өттік, өзім 4 сұхбатқа бердім. 4 сұхбатым завыстында тұрып қалдым. Бапкерімнің көмегі көп болды, өте алғысым шексіз бапкеріме. 80 келіден жоғары салмақтағылар арасында жарыс жолына шыққан екінші спортшы қыз Нұрғаным Тұршабек. 2015 жылы жасөспірімдер арасында күміс жүлдені еншілеген жас бұл жолы ақтық айқасқа берілер жолдама үшін күресте ресейлік аруға жол берді. Әрине, әлем чемпионаты ол ең мықты қарсыластар келеді. Әр елден бір-бір спортшыдан қатысады әлем чемпионатына. Мен үш сұхбатқа бердім. Үш кездесу ол бірінші өзбек қызымен, екінші беларуське завод финал дейді, сол кезде ұтылдым. Ең ауыр қиын сұхбат болған ол россияның қызы, ол мен үлкен 70 килограмм. Сонымен ұтылып қалдым завод. 2015 жылы да финалда дәл сол қызға соғып алдым. Қос қыздың да жаттықтырушы Жанар Дүйсекенова. Шәкірттерін бір-бірінен бөле жармай спортқа баулайтын бапкер әрбір жетістіктің тек еңбекпен ғана келетінін үнемі естеріне салып отырады. Бүгінде спорт мектебінде 50-ден астам бұрымды тәрбиеленіп келеді. Білікті маман бұл залдан әлемді бағындыратын әлі талай спортшының шығатынына сенімді. Асқар Тәжиев, Алмат Меңдібаев, Досхан Сәтбай, Қазақстан, Қызылорда телеарнасы.